Балалықтан балдама коржыкты жасаймыз. Бала кезімізден де білеміз. Осы бір коржықтың айраннан дайындалатын кім білді? 500 грамм айранымызды салып, үстінен 17 грамм ақ содамызды салып, жақсылап араластырып, орысша айтқанда гасть етеміз. Қазақша осыны көпіргенше араластырамыз. Үстінен сахарымызды саламыз. 430 грамм сахар салдым, құрметті көрермендер. Әбден араластырамыз. Өйткені сахарымыз ішінде шытырлап, қытырлап жүрмеу керек. Бұл сахардан езіліп, әбден жоқ болып кеткенше араластырамыз. Араластырып, сахарымыздың езілген, езілмегенін ақырын қолмен ұстап көрсеңіздер, білінеді қолдарыңызға. Жақсылап араластырып, осы бала кезімізден ең арзан, ең өтімді коржық еді. Осы коржықты әлі де дәмін ұмытпаймыз ғой. Әлі де жегіміз кеп аңсап отырамыз. Сұйық майымызды құйдық. 185 миллилитр, 185 граммен өлшенемі, миллилитрмен өлшеп, осылай сұйық майымды құйдым. Араластырамыз. Жақсылап араластырып. Бұл жерде енді белгілі бір мөлшерді сақтаймыз, құрметті көрермендер. Әр өлшенген заттың өзін мөлшерін сақтап жасаймыз. Ұнымызды саламыз. Ұнымыз 940 грамм болу керек. Араластырып, винтиктің көмегімен енді болмайды, ары қарай қолымыздың көмегімен қамырымызды иілейміз. Қалған ұнды саламыз. Ұнымыз салып, жақсылап қамыр иілейміз. 2-3 грамм разрыхитель салдым. Оның үстінен разрыхитель салдым 2-3 грамм. Қамырымыз иілейміз. Қамырымыз өте жұмсақ болады. Былқылдап, езіліп, былқылдап тұрады қамырымыз. Мен 940 грамм ұнымның өзіне қамырым өте жұмсақ болып кетті. Сондықтан кішкене бір 40 граммдай ұн салдым. Осылай басын біріктіреміз. Бұдан артық көп ұн сала беруге болмайды. Осымен толықтай, сондай 40 граммдай ұн болды. Бұдан артық ұн сала беруге болмайды. Қамырымыздың жақсылап басын біріктіреміз. Қамырымыздың әдемі басы біріккені, үсті қолымыздан ақырын қамыр ажырай береді. Осылайша қамырымыз өзі қолымыздан ажырап түсіп қалады. Өте керемет, сондай балалықтың балған дамы. Осы коржықтың мен өзім осы уақытқа дейін, осыны жасап көргенге дейін білмептім. Айраннан жасалынатынын коржықтың. Осылай қамырымыз дайын. Енді столымыздың бетіне ұн сеуіп, қамырымызды түсіреміз толықтай. Толықтай бөліктерге бөліп жаймаңыздар. Толық осылай түсіріп алып, бірден жаямыз қамырымызды. Бетінен ұн сепсеңіздер болады. Осылай қамырымызды толығымен түгел жайып аламыз. Жұқалап жаймаймыз. Орташа етіп, әдемілеп жайып шығамыз. Қамырымыз өте жұмсақ, былқылдап тұр. Әшейін оқтаумен 1-2 басып өтесіздер, болды. Осындай формамен коржығымызды кесеміз. Осылай кесіп өтсеңіздер болады. Бұл формалардың неше түрі бар, пластмасс түрлері бар. Әр жерден бір кеспей ретімен кесіңіздер, өйткені артық көп нелер, қиқындылар қалдырмауға тырысыңыздар. Бірден үстіп кесіп аламыз. Кесіп арғаннан кейін осындай лопатканың көмегімен формамызға саламыз. Противенге саламыз. Үстіп коржықтың қалыңдығын көріп тұрсыздар, қандай болғанын. Жұқаламай осындай орташа қалыңдықпен жайып шығып, формаларымызға орналастырамыз.
осындай арасында қалып кеткен қамырларды тастамаймыз. Оларды қайта илеп, қайта коржик жасауға болады. Айран жағып жатырмын. Мынандай силиконовый кисточкадан көрі строительный құрылыс несі щеткасы бар ғой, кисточкалар, солармен жасаңыздар өте керемет болады. Бетінде ешқандай жаңа айғыз қалмайтын болады. Менде ондай щетка жоқ, одан кейін осындай силиконовый щетканы пайдаландым. Алдын ала 200 градуста пешімізді қыздырып қоямыз. Осы қызып тұрған 200 градуста қызып тұрған пешімізге 10 минутқа саламыз. Құрметті көрермендер, әркімнің пеші әрқалай. Сондықтан біреуіңізге ерте, біреуіңізге кештеу пісуі мүмкін. Қадағалап тұрамыз. Коржигіміз дайын, астарыңыз дәмді болсын.